Армысыздар, хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпал Асубайқызы. Бас шаһарда көлік ұрлығымен айналысқан қылмыскерлер ұсталды. Шұғыл іздестіру шаралары нәтижесінде елордалық полиция авто ұрылардың ізіне түскен. Күдіктілердің Hyundai Avante көлігі Абылайхан көшесі бойында тоқтатылды. Алайда олар есікті ішінен бекітіп көліктен шықпаған. Тәртіп сақшыларының көлікті оқшаулап терезесін сындыруға тура келген. Ұсталғандардың бірі 39, екіншісі 42-де Нұрсұлтан қаласының тұрғындары. Олар 20 қазаннан бастап 5 көлік ұрлығы бойынша күдікке алынып отыр. Қазақстанда өткен тәулікте тағы 465 адам коронавирус жұқтырған, оның 252-сі Шығыс Қазақстан облысында тіркелді. Аймақта қауіпті дерт дендеп барады. Бұған алаңдаған жергілікті билік шектеу шараларын күшейтті. Бүгіннен бастап Шығыста санитарлық 13 бекет қойылды. Оның 7-і Өскемен қаласының кірер және шығар жолдарында болса, тағы 6-ы аудан қалалардың аумағында болады. Сондай-ақ көрші елдермен шектесетін шекара бекеттеріне де орнатылды. Бұдан бөлек қалада қоғамдық көліктер мен аудан ауылдарға қатынайтын автобустардың саны шектеледі. Демалыс немесе мереке күндері қоғамдық көліктер сирек қатынайды. Ол санитарлық посттардың бірінші мақсаты ол жаңағы қозғалысты мүлдем шектеу емес. Бұл жерде жаңағы қалаға кіріп шығатын кісілер денсаулығын сұрау, дене қызулығын өлшеу, сондай алдымен қойылған мақсат сол. Мына қалада жаңа қаулыға сай бізде мониторлық топтар құрылды. Өйткені тек қана санитарлық пост емес, қаланың ішінде де жұмыс жасалу керек. Ол қаланың ішіндегі жұмыс сол мониторлық топтармен жасалады. Англияда жалпы ұлттық локдаун жарияланды. Бұл биылдыққа екінші рет енгізілген шектеу шарасы. Сөйтіп алдағы бейсенбіден бастап тұрғындардың себепсіз үйден шығуына тыйым салынады. Лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Ұлыбритания үкіметі 5-ші қарашадан 2-ші желтоқсанға дейін карантин енгізу туралы шешім шығарды. Ол тек Англия аумағында жарияланып отыр. Уэльс, Шотландия және Солтүстік Ирландияның өздеріне тиесілі шектеулері бөлек. Локдаун енгізудің басты себебі ауруханаға түсіп жатқан науқастарға дәрігерлер ем-дом көрсетіп үлгермей жатыр. Денсаулық сақтау жүйесі дәрменсіз. Наурыз айындағы локдауннан айырмашылығы мектептер мен университеттер жұмыс істей береді. Азық-түлік дүкендері мен дәріханалардан басқа нысандар уақыт жабылады. Pubs, bars. Барлар мен мейрамханалар жабылуы тиіс. Олар тек үйге жеткізіп беру қызметін ұсына алады. Құрылыс пен өндірісте еңбек ететіндер ғана жұмысқа бар. Басқалары үйден жұмыс істеу керек. Үкімет карантин соңына дейін еңбекақысыз қалғандарға жалақыларының 80%-ын төлеуді жалғастырады. Егер жағдай түзелсе, локдауннан кейін британиялықтар 25-ші желтоқсанда тойланатын католиктердің Рождествосын отбасыларымен бірге атап өтпек. Лондондықтардың көпшілігі бұл жаңалықты түсіністікпен қабылдады. Мүмкін бұл да керек шығар. Көпшілік мұны қаламауы да мүмкін, бірақ біз бұған бағынуымыз керек. Әйтпесе Рождествоны тойламайтын боламыз. Меніңше локдаун кеш енгізіліп жатыр. Шектеу шаралары бұдан ертерек жариялануы керек еді. Айта кетейік, Ұлыбритания COVID-19-дан қайтыс болғандар саны бойынша Еуропада көш бастап тұр. Жаңа локдаун індеттің ілмегінде ілінгендердің саны 1 миллионнан асқан күні жарияланды. Біріккен Корольдікте бүгінге дейін коронавирустан барлығы 46 мыңнан астам адам қайтыс болды. Ғалымжан Қарманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Еуразиялық экономикалық комиссия Еуразиялық экономикалық одаққа кіретін 5 елдің жұмыссыздық жөніндегі статистикалық мәліметін жариялады. Оған сәйкес, екі қолға бір күрек таба алмай жүрген азаматтардың саны 3,8 есе өсті. Дегенмен, өз еліміз бен Ресейде жұмыссыздар саны артқанымен, Беларусь, Қырғызстан мен Арменияда керісінше азайған. Коронавирус пандемиясы еңбек нарығына қалай әсер етті? Келесі материалымызға зер салыңыздар. 2020 жылдың тамыз айында Еуразиялық экономикалық одақта өткен жылмен салыстырғанда жұмыссыздар саны 4 есе артты. Ресейде бұл көрсеткіш 5 есе өскен. Тамыз айының соңында елде 3 миллион 600 мың жұмыссыз тіркелсе, қыркүйекте олардың саны 5 миллионға таяп қалды.
Это безработица носит временный характер. Экономикалық жағдай қалтына келе бастағанда, бұл көрсеткіштер төмендейтініне сенімдімін. Біз ортақ еңбек нарығын құрдық. Қазақстан бастамасымен шекарасыз жұмыс деп аталатын ақпараттық жүйе іске қосылады. Әрине, азаматтарымыз әлі емін-еркін қатынай алмайды. Бірақ бұл шектеулер біртіндеп алына бастады. Шекарасыз жұмыс жүйесі Еуразиялық одаққа мүше кез келген елде жұмысқа тұруға жол ашады. Еуразиялық экономикалық комиссияның мәліметінше бұл жоба жыл аяғына дейін іске қосылмақ. Базы данных нигде не аккумулируются. Дерек қорлар бір жерде шоғырланбайды. Мәселен, бір мамандық бойынша жұмыс іздеген адам барлық елдер бойынша ақпаратта қарайылады. Шекаралар жабылғаннан кейін Мәскеуге келетін мигранттардың саны 40%-ке азайған. Қала мэрі қыс мезгілінде коммуналдық шаруашылықта жұмыс қолы жетіспеуі мүмкін екенін ескертті. Өйткені жергілікті тұрғындар жалақысы аз әрі ауыр жұмысқа мүлдем қызықпайды. Процент безработных официально зарегистрированных. Өкінішке орай жұмыссыздар саны артып келеді. Және бұл үрдіс коронавирус індеті аяқталғанша жалғасады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, мұндай жағдай 2021 жылдың қазан айына дейін сақталуы мүмкін. Ресей есеп палатасының мәліметінше, биыл 2090-да әлем бойынша 400 миллион жұмыс орны қысқарған. Сарапшылардың пікірінше, пандемия әлі бірнеше жыл бойы еңбек нарығына кері әсерін тигізеді. Бақтоп Таева, Дана Нұржан, Дмитрий Насиченко, Ресей, Хабар 24. Францияда тағы да атыс болды. Лион қаласында бір қаскөй грекиялық православ шіркеуінің діни қызметшісіне екі рет оқ атқан. Ауыр жараланған ол ауруханаға жеткізілді. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша полиция бір күдіктіні қамауға алды. Жалпы соңғы кезде Францияда діни тұрғыда жасалған шабуылдар жиілеп кетті. Бұған қыркүйек айында Мұхаммед пайғамбарды келемеждеген суреттердің қайта басылып шығуы түрткі болған. Измирде болған зілзала құрбандарының саны артты. Түркия төтенше жағдайлар мен табиғи апаттар жөндегі агенттіктің соңғы мәліметі бойынша жер сілкінісі салдарынан 51 адам опат болды. Оның біреуі суға кеткен, жарақат алған 896 адамның 700-ге жуығы ауруханадан шықты. Құтқарушылар жер сілкінісінен опырылған 9 ғимараттың үйінділерін аршып жатыр. Жалпы іздестіру құтқару жұмыстарына 5000-дай маман жұмылдырылған. Еске сала кетсек, жұма күні Егей теңізінде күші 6.6 балға жеткен зілзала болды. Сенбі күні Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоған опат болған аймаққа келіп, марқұм болған адамдардың туыстарымен кездесті. Гони тайфуны Филиппинге жетті. Ел астанасы Манила қаласы орналасқан Филиппин елінің басты Лусон аралы Алай Түлей. Сағатына 225 шақырым жылдамдықпен соққан сұрапыл дауыл шатырларды ұшырып, ағаштарды тамырымен жолға кеткен. Бұл маңда халық тығыз қоныстанғандықтан үкіметке 1 миллиондай адамды қауіпсіз жерге көшіртуге тура келді. Атырау облысына қарасты Жылыой ауданында жұмыссыздықпен күрес қарқынды жүріп жатыр. Өз кәсібін бастау үшін биылдың өзінде 102 адам грант алған. Тіпті тағы да ниет білдіріп отырғандар аз емес. Кәсіптен нәсіп көріп отырған іскер азаматтар бен әріптесім Асланбек Шығыры тілдесіп қайтты. Жайнагүл Бейсенбаева жастайынан тігіншілікті жанына серік еткен. Осы кәсіпті өркендетуді ойлаған ол былтыр аудандық жұмыспен қамту орталығы арқылы 555 мың теңге көлемінде грант ұтып алған. Осылайша өзінің бала күнгі арманына бір табан жақындапты. Оның қолынан шыққан әр бұйым жылыойлықтарға жақсы таныс. Биік талғаммен тігілетін киімдерге сұраныс артқан. Кәсібіне қоса оқу орталығын ашып, қазір сол жерде жас қыз келіншектерге тігіннің қыр-сырын үйретіп жүр. Қазір таңда 22 қыз оқыды. 12 қыз өздерін кәсіптен алып кетті ары қарай, қазір таңда ашып жатыр, енді 10 қызы оқытып жатырмын, бұл қыздарға көмек ретінде енді жұмыспен қамтуға көмектесемін. Жұмыспен қамтуды, қалай бизнес ашуды, қазір таңда бұрынғы оқыған қызым 8 қыз грант ұтып алды, гранттан деген қыздар ашты кәсіптерін. Жайнагүл өзін ғана емес, жылыойлықтарды да жұмыспен қамтып отыр. Қазір өз жобасын дамытып, аяқ киім тігуді де қолға алған. Отандық өнімге сұранысты арттыруды ойлаған ол, болашақта үлкен тігін цехын салуды жоспарлап отыр. Жылыой ауданында 555 мың теңге көлеміндегі қайтарымсыз несие 102 адамға бұйырыпты. Аудан тұрғындарынан өтініштер түсіп жатыр. Әлі де алам деушілер көбеюіне байланысты біз қосымша тағы облыстан қаражат сұратып отырмыз. Осы қаражат бөлінген жағдайда біз осы 102 адам үстіне тағы бірнеше адамға беретін боламыз.
Жалпы ауданда жұмыссыздықпен күрес қарқынды жүріп жатыр. Кәсібін бастап, нәсібін көргісі келетіндерге қолдау бар. Еңбек бағдарламасы арқылы бұл 16-дан төмен процентпен несие алған, ал 14 тұрғын несиені рәсімдеуге қажетті құжаттарын реттеп жатыр. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау. Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданда ауылдар көркейіп, әлеуметтік нысандар бой көтеріп келеді. Аудан орталығындағы 27 көшеге асфальт жабындысы төселіп, зәулім бассейн салынып жатыр. Тұрғындар бұрын жүруге қолайсыз шеттегі аумақтардың жарықтанып жатқаны қуанышты. Игі өзгерістер жайында тілшіміз әңгімелейді. Бұрын күзде немесе көктемде мына көшелермен жүру қиын еді. Тұрғындар батпаққа батып, көліктер шоқалақтан жиысын атын. Енді қазір жағдай түпкілікті өзгерген. У нас очень много улиц заасфальтировали. Бізде көшелеріміздің көбі асфальттанып, көркейіп келеді, көз тойдырып, көңіл қуантады. Тіпті орталық көшелерде жаяулар өтпесіне дейін жасап қойды. Бұрын мүлдем ондайды білмеуші едік. Біз мұндай игі өзгерістерге ризашылығымызды білдіреміз. Биыл Үржар ауылындағы 22 көшеге жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы. Тағы 5 көшеге ауыл ел бесігі бағдарламасы арқылы асфальт төселіпті. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 1 миллиардқа жуық қаражат бөлінген. Көшелер жарықтандыру, абаттандыру жобаларда сәтті жүзеге асқан. Болашақ жоспарлар келесі жылдарға бізде жұмыспен қамту жол бағдарламасы бойынша 4 шағын спорт алаңын салу, стрит воркаут салу, бүкіл Үржардың көшелерінде жарықтандыру жүйелерін мейлінше жүргізетін боламыз. Және де осы ауылдың орқы қарасты Қызылту ауылындағы 2 көшеге жарықтандыру жүргіземіз. Сол ауылда жөнделмей қалған 1 көшеге жөндеу жұмыс жүргізеді. Ал оның ар жағында 24 километр жерде Бұрғын деген ауылымыз бар. Бұрғын ауылының орталық көшесінің жартысында жарықтандыру тартылған, қалған жартысында жарықтандыру тартылады. Ал мына жүзу бассейні халықаралық талаптарға жауап беретін кешен болмақ. Қазір мұнда 50 адам еңбек етіп жүр. Мақсат желтоқсан айында маңызды нысанды ел игілігіне беру. 10 дорожкалы дейді, жүзу бассейні, ұзындығы 25 метр, жалпақтығы 16,5. Оның не медицина бөлімі бар, комнатасы бар, тренажерный дейді. Содан кейін барып, түгел инструкторлар болады. Сонген дене қыздырушын саунасы бар, тұсы бойлары, әң тексеріп кіргізет. Өсіп өсіткен балдарға ең бірінші. Олар жаттығып осымен айланса, бұл жақсы, жүзу деген өте жақсы ғой. Үлкен кісілерге де бос уақыттарына түгел пайдалануына болады бұл жерде. Үржар ауылында мұнан бөлек бірнеше көп қабатты және жер үйлердің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Келесі жылы 10,000 халыққа қызмет көрсететін жаңа емхана салуда қолға алынбақшы. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданынан. Елордада кезекті веломаусым аяқталды. Бүгіннен бастап велосипедтерді жалға беру тоқтатылды. Ал станциялар Нұр-Сұлтан уақыты бойынша түнгі сағат 3-те бұғатталды. Жарты жылға созылған маусымда астаналықтар 1 600 000 шақырым жол жүріпті. Биыл 14 000-нан астам адам абонемент сатып алған. Бұл былтырмен салыстырғанда 3 есе көп. Велосипедтерді жалға алғандардың 60%-тен астамы ер адамдар болса, қалғаны нәзік жандылар. Еске салайық, астана байық жобасы елордада 2014 жылдан бастап жүзеге асырылып келеді. Оның мақсаты қоғамдағы спорттық мәдениетті дамыту. Қазіргі таңда біздің елімізде, елордамызда станциялардың саны, жалпы станцияның саны 155 болатын болса, ал велосипедтердің жалпы саны 9-ға жеткен болатын болса, қазіргі келесі жылға біз көптеген жаңа да жоспарларымыз бар. Ол жоспарларымызды біз өзі жергілікті әкімшілік орнына қазір жеткізіп отырмыз. Яғни оның санын, яғни велосипедтерді 300-ге, станциялардың санын 25-ке асырғымыз келіп отыр. Яғни бұны біз өзің қолданушыларымыз жақсы жағынан көреді деп ойлаймыз. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.